Автор Ирина Антонова. Санат жұмыспен қамту. Дереккөз Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің блок-платформасы. Сәлеметсіз бе, Тамара Қасымқызы. Маусым айында жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына есеп тапсыру туралы бұйрығыңыз шықты. Мен Алматы қаласында тіркелген жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жалғыз үйлестірушісімін. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік әлі іске қосылған жоқ. Сондықтан мен 90 сайын аудандық салық комитетіне нөлдік есеп тапсырып отырамын. Жұмыспен қамту басқармасына бос жұмыс орындары туралы есеп тапсыруым керек пе? Сәлеметсіз бе? Сұранысқа ие мамандық иелерімен бос жұмыс орындары туралы ақпарат Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі бұйрығымен бекітілген бірінші үлгімен беріледі. Жұмыс беруші бір бос жұмыс орны үлгісін бос жұмыс орны пайда болғаннан кейін 3 жұмыс күн ішінде жұмыспен қамту орталығына ұсыну керек. Минус немесе нөлдік мәліметтері бар есепті тапсыру міндетті емес. Халықты жұмыспен қамту туралы заңына сәйкес бос жұмыс орындары туралы хабарлама беру арқылы жұмыс беруші мемлекеттің халықты жұмыспен қамту туға бағытталған саясатын жүзеге асыруға атсалысады. Бұл міндеттеме Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің 2016 жылғы 17 маусымдағы номер 532 бұйрығында көзделген. Осы бұйрықпен әкімшілік деректер жинауға арналған екі есептілік нысан бекітілген. Есептілігінің бірінші нысаны жұмыс берушілердің өздерінің меншік нысанына қарамастан халықты жұмыспен қамту орталығына бос жұмыстар орындар туралы мәліметтер ұсынуға арналған. Бос жұмыс орындарының болуы туралы ұсынылмаған мәліметтер үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінде жауапкершілік қарастырылған. Ол 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл. Екінші есептілік нысаны жұмыс берушілердің өздерінің меншік нысанына қарамастан болжамды жұмыс орындарына бойынша сұранысқа ие мамандықтар туралы мәліметтер ұсынылуына арналған.